Тоқалдың тағдыры 3 бөлім. Аханның беті бері қараған соң үйіне оралды. Дегенмен дәрігерлер төсек режимін қатаң ұстануды тапсырды. Ол орнынан тұрам дегенше көктемнің алғашқы мерекесі 8 наурыз келіп жетті. Әйелін бетінен бір сүйіп құттықтап, бір құшақ гүлін ұсынып, жұмыстарым бар деп Эльмираға қалай жол тартты. Күтпеген жерден қолына бір шоқ гүл ұстаған Ахан келіп тұрғанда, Эльмира қуанарын, жыларын білмеді. Өз-өзімен күресіп, болған істі ұмытуға талпынып жүрген кезде, бұл бір шоқ гүл ол үшін тағы сынақ еді. Табалдырықта тұрған жездесін һәм махаббатын үйіне кіргізді. Шай үстінде Ахан баяғы әдетінен басты. Эльма, ауруханада жатқанда алдымен сен жазылып алшы деп едің ғой, міне жазылдым, алдыңа келіп тұрмын. Жауабыңды тосып жүрмін әлі. Не дейсің маған? Басымды ауыртпашы, әуеніңді қайтадан бастадың ба? Эльма, сен қалай түсінбейсің мендегі жүректің соғысын? Немене ауырып жатқанда ютубтан драмалар көп көріп, біраз махаббатский сөздер жаттап алғансың ба деп Эльмира келеке қылып күлді. Алжиын деген шығарсың, Эльма. Саған адам сияқты әңгіме айтып отырған мен ақмақ. Ақмақ болмасаң осы әңгімені айтар ма едің? Менің саған кім екенімді ұмытар ма едің деп Эльмира байсалдылық танытты. Мен саған ғашық болуды Құдайдан сұрап алғам жоқ. Жүрем десем маған қатын да, қыз да жетеді деп Ахан ашулы қабақ көрсетті. Осы сөз Эльмираны біраз ойландырып тастағандай. Сонда сен біздің ара қатынасымыздың болашағы бар деп ойлайсың ба деп Аханның тіке қарап, сұрағын тіке қойды. Бар, неге болмасын? Бәрі де өз қолымызда. Сонда мен жасырын сенің ашының болғанымды қалайсың ба деп қадалған көзін алмастан екінші сұрақты тікесінен қойды. Бәрін уақыт көрсетеді. Бір рет болар деп Ахан үмітпен жауап берді. Эльмира деп өз басып жауап бермесе де, сол түні Аханды үйіне қондырды. Айтпаса да Эльмираның келіскенін білді. Ахан болашаққа жоспар құра бастады. Оның бірінші жоспары Эльмираның ұлын басқа қалаға оқуға жіберіп, өзін қалаға көшіріп алу еді. Қадалған жерден қаналмай қоймайтын Ахан Эльмираны өзінің дегеніне көндірді. 4 сыныпты енді ғана бітірген жалғыз ұлын Алматы қаласының ең беделді мектептеріне ауыстырды. Кіші інісі Саламаттың үйінде жатып оқуға көндірді. Эльмираның өзі арнайы ауыл шаруашылыққа арналған мемлекеттік субсидия алып, ауыл сыртында бірнеше гектар жер алып, фазенда салды. Ал ауылдағы қара шаңырақты малшы отбасыға берді. Сөйтіп қаладан 3 бөлмелі пәтер алып, бір жола көшіп кетті. Ахан кезінде Қытайдан әкелген станоктарын қосып, армандаған жиһаз шығаратын цехын ашты. Екеуі иықтіресе тіршілік жасап, күндіз балдыз бен жезде, түнде ашына болып, уақыттар өте берді. Ешкім еш нәрседен бейхабар еді. Бір күні орын алған жайт болмаса. Ахан мен Эльмира Түркиядан ішік, тон тасимыз деген сылтаумен демалуға кетті. Анталияның төрінде жас жұбайлардай қол ұстасып алаңсыз қыдырып жүргенде, Гүлмираның кластас құрбысы Салиманы кездесіп қалды. Ахан да Эльмира да аң-таң. Туған елде екі айналсаң таусылатын кіп-кішкентай қалаларында ешкімнің көзіне түспей, 2 жыл сауық құрып жүрген бұл екеуіне Салиманың жолығуы нағыз тосынсый болды. Қолдарынан келгенше ақталып, негізі затқа келгенбіз, ақыры келген соң саяжай мен қала көрейік деп шешім қабылдағандарын айтып, өтірікті соқты. Ахан қалжыңдап, балдызын біреу алып қашып кетпесін деп қолынан мықтап ұстап алғанын айтып, Салиманы күлкімен шығарып салды. Қу әрі пысық Салима бұған сене қойған жоқ. Дереу скайппен Гүлмираға хабарласып, күйеуімен сіңілісін көргенін және қол ұстасып, балмұздақ жас жеп келе жатқанын айтты. Сәл эффектілеу болсын деп, 2 рет құсақтасып бара жатқанында көрген сыңайлы әңгімені қосып жіберді. Гүлмира бұл құрбысының айлакер екенін біліп, сенбеді. Бірақ кеудесінде күдік бір жарды. Түнімен ойланып шыққан Гүлмира не болса да ең жақын 2 адамды арамдыққа қимады. Ахан мен Эльмира көңіл күйлері түсіп, демалыстарын қақ ортасынан шорт кезіп, 20 шақты құндыз ішік алып, елге оралды.
Сәлиманың жылдамдығына күмәндары болмаған еді. Күнде уайымдап, ары қарай демалып жүрудің мәні қашты. Елге оралған соң Гүлмираның үшінші ұлы отан соғысына моральды түрде дайындалып келген еді. Қойшы тәйірі, режим ондайға бармайды, адал ғой ол саған деп, ананы мынаны сылтауратып іздеп, Эльмира жүре сөйлеп жүр. Ахан тіпті бар шындықты жайып салуға да дайын болды. Бірақ екеуін әуежайдан күтіп алған Гүлмира құшақ жайып, қуанып қарсы алды. Есесіне Ахан келіншегінің үстіне жаңа құндыз ішік кигізді. Гүлмира дым білдірмесе де, бұларды аңдуға көшті. Көп ұзамай көзі жетті. Аханның ұялы телефонына арнайы бағдарлама орнатып, қайда және кіммен жүргенін, айналасындағы әңгіменің бәрін тыңдауды әдетке айналдырды. Туған сіңілісі осындай етікке барады деп кім ойлапты? Гүлмира терең күйзеліске түсіп кетті. Өз қолына өз кес тастай алмайды ғой адам. Ажырасып кеткенде де барар жері, басар тауы жоқ. Сыртында 5 баласы, ішінде тағы біреуі бар. 6 баламен қайда барады? Тіреп тұрған әкесі, құшақ жаяр шешесі жоқ. Қайын жұртының алдында да жер болар анық. Өйткені күйеуінің ашынасы, өзінің туған сіңілісі. Қайынбикелері бірінен бірі өткен, сен тұр мен атайын дейтін мінезділер. Қайнағалары болса, жергілікті абыройлар. Олары жабылса, Эльмираны жер басқызбай тастайды. Алаяқ Аханның аяқ қолын сындырып, қапқа салып өртеріп жіберуді салулары мүмкін. Өйткені тек дәулет болғандықтан, атақтарына кір келтіргенше, бауырларын жер қойнына тапсыра салар еді. Оның үстіне Аханның ең үлкен ағасы өнер адамы. Бүкіл Қазақстан тамсанып көретін атақты әзілкеш. Ахан үйінің кенжесі болғандықтан, оның балалары үлкен көкелерін ата деп атайды. Ал ол болса, өз немерелерінен кем көрмейді. Сондықтан немерелерінің көз жасы үшін бір туған бауыры болса да, Аханды аямас еді. Гүлмира бәрін сараптап, таразыға салды. Үндемеймін деп шешті. Бірақ Эльмираның реакциясын тексерейін деп, арнайы қалаға келіп, үйіне қонақ болды. Эльмира рестораннан қымбат тағамдарға тапсырыс беріп, әпкесіне дастархан жайды. Гүлмира көп созбай әңгіме бастады. Эльма, біздің Аханның ашынасы бар екен деп қойып қалды. Ішіп отырған шәйге қақылып қалған Эльмираның көзін алып қашып, оны қайдан шығардың деп бір ауыз сұрақты еріндері дірілдеп, екі беті қызарып зорға қойды. Естідім, тіпті көргендер де бар. Бүкіл базар шулап жүр ғой, не істесем екен Эльмок деген сұрақтарымен Гүлмира сіңілісін сынға алды. Әпкесінің бетіне қараса ұсталып қалардай көрінді. Мен бір ақымақ емеспін. Өмірде жолы болмаған бір бейшараға отбасымды талқандауға жол бермеспін. Біреудің байына кене сияқты жабысқан қатын, не оңған қатын дейсің? Әйтеуір бір салдаққа шығар деп, Гүлмира ашуын құр сөздерден алып, батырып айтты. Иә, дұрыс айтасың Гүлмира деп, қашқақтап әпкесінің сөзіне жауап қайтарды. Бірақ ішкі дүниесі өртеніп жатқан еді. Әйелі бар еркекке өз-өзін сыйламайтын қатын ғана жабысады. Ондайлар еден жуатын шүберекпен тең ғой. Егер қайнағама айтсам, аяқ қолын сындырар еді. Құрсыншы қайдағы бір сорлы қатыннан қызғанам ба? Аңдымаймын да ғой менше, Эльма, қай бір жүреді дейсің? Сәл қызығы басылғасын қояды ғой Ахан. Бірінші рет емес, бұрындары да жүрген талай қатынмен. Қайсы бірінен қызғана берейін деп, өтірікті соғып жіберді. Эльмира бұл тұста әпкесіне сеніп, шынымен Ахан менімен жай уақыт өткізіп жүрма екен деген ойды санасына тоқып алды. Ашуы басылудың орнына үдетіп жіберген Гүлмира одан сайын қозып барады. Қарғыс атсын сол қатынды. Бала шағасы болса қызығын көрмесін. Өңінің соңына жалғыз қалсын. Менің 6 баламның көз жасы жерде қалмас. Мен 2 қабаттым. Менің тілегім міндетті түрде қабыл болады. Мә, Гүлмира, қанша ашулансаң да қарғамаш құрсын деп Эльмира жылап жібере жаздады. Мейлі, маған бәрібір. Уақыт қанша болды? Қой мен кетейін. Қараңғы түсіп кетсе, трассада қорқам машина айдауға деп, сіңілісінің қалын жылауға дейін жеткізгеніне риза болып қайтуға жиналды. Гүлмира кеткен соң, Эльмира біразға дейін өз-өзіне келе алмай, бәрін жасырмай Аханға жайып салды. Әйелінің сезіктеніп жүрген Ахан да біліп жүр еді. Бірақ бірінші болып әңгіме бастаудан аулақ болды. Гүлмира үндемеді. Ахан да дым демеді.
Эльмира үшін бұл соққы болды. Біраз нағыз соққы ұлы каникулға келгенде болды. 6 сыныпты аяқтаған ұлы каникулға анасына келді. Эльмира ұлы каникулға келгелі 6 күн болды. Күнде әртүрлі жерге апарып, қыдырып жүр. Анасын сағынған Дидар қасынан бір елі қалар емес. Мектептегі барлық жетістіктерін айтып, анасының жүзін бал-бұл жандыруда. Ұлы келгелі Эльмира Аханға көңіл бөлуді қойды. Бір жұмадан уақыт сүйіктісімен жолықпаған Ахан шыдамсызданып бірінші болып хабарласып кешкісін баратынын айтқан еді. Эльмира қарсылық танытып келмеуін өтінді. Ер жетіп тұрған ұлы сезіктеніп қалады деп қорыққан еді. Бұл қорқынышы тегін болмады. Қанша келме десе де, достарымен сыралатып масайып қалған Ахан түнделетіп Эльмираның үйіне келді. Есікті тарсылдатып ұрып, қоңырауды бажылдатып баса берген соң, амалсыз үйіне кіргізді. Ұлы ұйқыда жатқан еді. Ақырындап Аханды ішке бөлмеге кіргізіп алды. Сасқан үйрек артымен жүзеді демекші. Сасқалақтап қалған Эльмира жатын бөлмеге кіргізген үшін көп ұзамай опық жейді. Аядай ғана 3 бөлмелі пәтерді басына көтеріп, ән салған Аханның даусын Дидар жаңылмай таныды. Орнынан тұрып ақырын басып, анасының бөлмесіне құлақ салды. Эльмира Аханды ұйықтата алмай әуреге түсіп жатыр еді. Ішіне түскен сиқырлы судың арқасында. Эльмира, сүйем сені, жаным менің Эльмира, келші құшақташы мені деп, дауыстап сахнада тұрған әншідей әуендетті. Бәрін естіп тұрған баланың көзі жасқа толып, тұрған жерінде қақиып тұра берді. Эльмира Аханның дегеніне көніп, сағынышын басып, араға 2 уақыт салып, бөлмесінен шыққанда, дәл алдында тұрған ұлын көріп, талып қала жаздады. «Мам, что делаете?» деп, Дидар орысшалап сұрақ қойып, көз жасын егере алмады. «Бала, мен саған бәрін түсіндіремін» деп, құшақтағысы келген Дидар қолын итеріп жіберді. «Ты не трогай меня, ты мерзкая предательница, я уйду к отцу» деп, бөлмесіне жүгіріп кетіп, ішінен құлыптап алды. Эльмира қаншама рет ашуын жалынса да, Дидар ашпады. Таң атысымен әкесіне қоңырау соғып, алып кетуін өтінді. Соңғы 2 жылдан бері алматылық мектепке көшкелі Хамит ұлын жиі іздеп баратын. Екінші отбасын құрса да, ұлын ешқашан жадынан шығармаған әкеге ұлының Алматыға көшуі тиімді болды. Қалаған уақытында көлігіне отырып, ұлынына жетіп баратын. Саламатта Хамит жездесіне ерекше ілтипатпен қараушы еді. Дидарға әкесін тауып бергенде саламат еді. Жалғасы келесі бөлім. Таң атысымен ұлының қоңырау соққанын қорқып кеткен Хамит дереу жетіп келді. Пәтерді атаспай тауып қоңырау соқты. Есікті ашқан Эльмира Хамитті көріп, мешиіп тұрып қалды. Өз көзіне өзі сенер емес. Бірнеше жыл өтсе де сырт келбеті түк өзгермеген. Көзіндегі жылулық, жымиған күлкісі де дәл сол қалпы. Эльмира 1 минутта бірнеше жыл артқа қарап қиялмен саяхаттап келді. Жүрек аузына тығылып, ең бойынан мұздай тер бұрқ ете қалды. Осылай тұра бере ме еді, егер төр бөлмеден Дидар сөмкелерін алып, шығып әкесін қапсыра, құшақтап жыламағанда. Эльмира аң-таң, дым түсінер емес. Хамит қалай тауып келгенін және неге келгенін түсінер емес. Өйткені ұлы Дидардың әкесімен табысқанынан бейхабар еді. Көзі шаранасынан шығып кете жаздаған анасының бетіне де қарамастан Дидар әкесіне мұңын шақты. «Әке, кетейікші, мен анашымды көргім келмейді. У нее связь с дядей. Балам, отырып сөйлесейік. Қаласаң мен әкетем сені. Бірақ анаң жалғыз қалады ғой. Олай тез шешім қабылдамай, ер азамат деген. Жыламашы, жігіт емессің бе?» «Әкешім, вы не понимаете, что ли? Мама не будет одна. Балам, саған өзгесін түсіндіремін бәрін. Жалғыздық деген Аллаға ғана тән қасиет. Анаң жүрегінің жартысын табуға құқығы бар» деп Хамит табалдырықта отырып, ұлын барынша сабырға шақырып, әлекке түсті. Эльмира тілін жұтып қойғандай, тұрған жерінде қақиып қозғалмастан тұр. Бірақ өзі 2 аяғын сезер емес. Тіпті табан астына жер опырылып түсіп қалғандай, құлап қалайын деп тұр. Әкесін қапсыра жылаған Дидар кетекке салып тұр. Амал жоқ, Хамит ұлын қолына жетектеп кетуге икемделді. Шығып бара жатқанда экс-келіншегіне хабарласатынын айтты. Эльмира тіпті жауап та қатпады. Ескерткіш сияқты көзін бір нүктеден алмай әлі тұр.
Жатын бөлмеден бәрін естіген Ахан ақырын шығып, Эльмираның иығынан құшақтап, маңдайынан сүйді. Эльмира қозғалар емес. Эльма, не болды саған? Жүрші ас бөлмеге отырып сөйлесейік деп, сүйіктісінің көңілін басқысы келді. Эльмирада еш қыбыр жоқ. Болмаған соң Ахар бір кесе мұздай суды бетіне шашып жібергенде, Эльмира ішінен шегін ұзақ тартып дірілдей бастады. Ахан көтеріп әкеліп, қонақ бөлмедегі диванға отырғызды. Сенің кесірің, неге келдің? Құрттың мен. Балам қайда? Хамит, Дидар, деп әр сөзді бір айтып еңірей бастады. Қасында үнсіз отырған Ахан кінәсін жұтып үнсіз тұр. 20 минуттай жылаған келіншек сылқ етіп екі бүктетіліп, ентігін баса алмай тағы біраз жатырды. Іштей тағдырына лағнет айтып, ақмақтықтың аяғы ұлының айырғанына өкініп жатыр. Бірақ бәрі тым кеш еді. Дегенмен Хамиттің ақ көңілділігіне сеніп, ұлын қайтуға көндірер деген үмітте маздап тұрды. Егер ұлын қайтарса, Аханды біржола ұмытып, ұлымен Алматыға көшіп кетерін өзіне уәде етті. Самайы солқылдап, қан тамырларының әрқайсысы ерекше бүлкілдеп, жүрегінің соғысы асауланып, жатқанда әлсіздіктен көзі ілініп кетіпті. Ахан сүйіктісінің қарауылдап қасында отыр. Кенет телефоннан тынымсыз шырылынан оянған келіншек дереу ұялысын құлағына тосты. Хабарласып жатқан Хамит еді. Алло, Хамит деп әрі қарай не айтарын білмейді. Басына цистерна кигізіп қойғандай гүңгіреп құлағы шыңылдап тұрса да, Хамит не айтады екен деп барынша тұтқаны құлағына тақап, мұқият тыңдап отыр. Эльмира, кездесейік. Біз Дидармен сөйлестік. Бір жерге барып отырып сөйлесейік. Мен бәрін білемін, деп табиғаты сабырлы Хамит салмақты сөйледі. Жарайды, Хамит, қашан қайда барайын деп Эльмира жалма-жан ваннаға барып, бетін жуып дайындалуға асықты. 1 сағаттан соң әдемі кафесіне кел, ал кездескенше Ілмөш деп тұтқаны қойды. Ілмөш деп ата-енесі атаушы еді. Хамит те кейде әзілдесіп, Эльмираны осылай айтатын. Осы сөз жүрегін жыртып, өзегін өртеп жіберді. Бет келбетін жөндеп, әдемі киеміз деп, үйдің ішін шыр айналып жүр. Осы көріністің бәрін бағанадан бері бақылап отырған Аханның шыдамы таусылды. 10 жылда бір хабарласқан байыңа сонша асықтың ғой, не болды сонша әрленіп? Әлде қайтадан тиіп алу ойыңда ма деп сұрақтың астына алды. Эльмирада үн жоқ, дайындығымен әлек. Мен саған айтып тұрмын, Эльма деп даусын қатаңдау шығарды. Ахан, мазамды алмашы, мен ұлымды қайтарып алуым керек. Ұлымды қайтуға көндіруім керек деп жүре сөйлеп асығып жүр. Ұлыңа асығып жүрсің бе, әлде алғашқы махаббатың ма дегеніне сол деді. Эльмира жалт қарап, бар мінезімен жауап қайтарды. Егер сен түнде бүкіл подъезді басыңа көтермегеніңде, мен сені кіргізбес едім. Жарайды, кірген соң бөлмеге кіріп, тыныш қана жатқаныңда, менің ұлым еш нәрсені білмей қалар еді. Жоқ, міндетті түрде сен өнеріңді көрсетуің керексің. Жаңа үйленген жас жұбайлардай соншама жабысып не көрінді саған? Ұлым Алматыға кеткенше келме деген едім ғой саған. Абыройымнан жұрда едіп, енді не деп тұрсың сен? Кетші көзіме көрінбе деп, бар ашуын Аханнан алды. Өзін құлыптап шығарсын деп, алдын ала шақырып қойған таксиіне мініп кете барды. Жолда неше түрлі ойлармен арпалысты. Уайым, өкініш, толқу, өкпе наз деген сезімдерді кезек-кезек сезініп келе жатса да, жүрегінде үкілеген бір үміт бар еді. Алда ақ некелі жарымен, жалғыз ұлымен кездесу күтіп тұр еді. Уәделі жерге Эльмира тура уақытында аласұра жетіп келді. Кафеге кіре сала, көзімен ұлын және Хамитті іздейді. Алдынан күліп қарсы алған даяшы, оны келесі бөлмедегі тапшанды кабинаға барды. Кабинаға кіріп келгенде, Дидар тіпті есікке қарамастан отыра берді. Онсыз да жүрегінде өкініш өрті лаулап жатқан ана, байғұс абдырап тұрып қалды. Ізеттік көрсетуден жалықпайтын Хамит оны дастарханға шақырды. Кел, Эльмира, отыр деп, суық үн тәтті. Даусындағы зілді Эльмира да сезіп, одан сайын әбіржіп кетті. Қолындағы сөмкесіне ие болмай, жасыл түсті Диор брендті сөмкесі жерге көрсете қалды. Артынша өзі де екі тізесін жерге тірей отыра кетті. Сол күйі тізерлеп ұлының қасына сүйретіле келіп, барынша кешірім сұрап, жылап жатыр. Көзінің қиығына салмастан Дидар қабырғаға қарап, кепсеңдеп жылап отыр. Анасын құшақтағысы-ақ келіп тұр. Бірақ бала болса да,
Осыншама күнәға батқан анасына өкпесі қатты. Бокалдағы шырынын бір тұтап Дидар анасына әзер қарады. «Анашым, зачем? Почему он? Он же наш дядя, он же папа Алихана и Замиры. Они же наши родственники, они же мои друзья. Как мне теперь смотреть им в глаза?» деп өзімен тетелес бөлелерінің алдында өзін кінәлі адамдай әңгіме айтты. Бала жүрек анасының осы қылығы үшін ұялып тұрғанын жайып салды. Ұлының бір ауыз сөз болса да үн қатқанына Эльмира елең ете қалды. «Балам, олар ештеңені білмейді. Мен бәрін тастаймын. Мен өзгеремін. Уәде беремін. Сенімен бірге Алматыға кетемін. Сенші маған балам. Екеуміз ғана тұратын боламыз. Қаласаң басқа мемлекетке көшіп кетеміз», деп ұлын қайтарудың бар амалын айтып әлек. Бағанадан бері ана мен баланың әңгімесін бұзбай тыңдаған Хамит те әңгімеге қосылды. «Эльмира, мен отқа май құйған болмайын, бірақ сенің өз басың жасай ма? Айленде ерке құрып қалды ма? Ол да сенің бауырың емес пе? Кезінде айрандай ұйыған отбасымызды сенің бауырмалдығың бұзды емес пе?» деп қанша жерден отқа май құйғысы келмесе де өз сөзіне өзі ие бола алмай қалды. Эльмира тізерлей тұрған жерінен шарасыздықтан бір жола отыра қалды. Үшеуінде де үн жоқ. Бөлме іші тып-тыныш. Бұдан ары отыра беруді қажет санамаған Хамит үнсіздікті бұзды. «Эльмира, Дидар менімен қалады. Ол оның шешімі. Бәлкім кейін ашуы басылса қайтып барар. Бірақ әзірше менімен тұрсын. Каникул аяқталған соң Алматыға өзім апарамын. Апам әлі өз күшінде. Әкем өмірден озды. Әжесі Дидармен бірге Алматыға кетемін дейді. Екеуіне пәтер жалдап беремін. Егер Дидар қаласа, жұмысын да Алматыға ауыстырамын. Бірақ ол болашақтың еншісінде. Сен енді ренжіме, Дидарға уақыт бер» деп нақты сөйледі. «Балам, кешірші мені, кетпеші, тастамашы» деп сөйлеуге әлі келмесе де қабырғаға сүйенген күйі күбірлеп отыр. Хамит Дидарды жетектеп шығып барады. Эльмираның көз алдында осыдан бірнеше жыл бұрын Хамиттің ата-анасы келіп, өзін көндіре алмай кетіп бара жатқандары есіне түсті. Өмір бумеранг деген осы шығар. Арада бірнеше ай өтті. Эльмира Алматыға бірнеше рет ұлын іздеп барды. Мектебінің ауласын туылдап, ұлымен кездесуді аңсады. Бірақ сабақ аяқтала сала, енесі келіп немересін әкетеді екен. Бір апта бойы дәл осылай аңдумен жүрді. Сенбі күні болатын. Бар күшін бойға жинап, ұлына жақындамақшы болған еді. Кенет қып-қызыл көлікті тізгіндеген бір келіншек келіп, Дидарды құшақтап бетінен сүйіп күтіп алды. Аңғарып қараған еді, аяғы ауыр келіншектің жасы шамамен 30-дан асқан сияқты. Бұл кім екен деп іздерінен көлігімен берді. Жолда балабақшаға тоқтап, екі егіз қызды алып шыққан әлгі әйел ары қарай көлігіне мініп жүріп кетті. Алматының қозғалысы көп көшелерінде қызыл көлікті нысанасынан жоғалтып алып, інісінің үйіне оралды. Кейін білген, ол келіншек Хамиттің жары екен. Саламаттың айтуынша Хамит отбасымен Алматыға көшіп келген екен. Әпкесінің жүрегін ауыртқысы келмей, Саламат ұзағы жасырған сырын айтты. Салы суға кеткен Эльмираны өз қаласына қайтуға мәжбүр болды. Дидар әкесіне кеткелі, Эльмираның еш нәрсеге зауқы соқпады. Саудасы да жайына қалды. Фазендасына да сирек баратын. Бар ойы ұлында еді. Тағдырдың қатаң сыңына түскенін сезіп те біліп те жүрді. Ахан болса өз кезегінде сүйіктісінің көңілін көтеру үшін қолынан келгеннің бәрін жасап жүр. Осы жағдайдың бәріне Ахан өзін кінәлі сезінді. Эльмираға тосынсыйлар жасап, көліктерді үйген тастады. Бір күні Ахан бір шешім қабылдады. Ол шешім Эльмираға жайып салды. «Эльмира, мен шешім қабылдадым» деп әңгімесін неден бастарын білмей, дәл ортасынан қойып қалды. «Яғни шешім» деп Эльмира шай дайындап жүріп, мән бермей сұрай салды. «Эльма, мен шаршадым. Екі жақты болудан шаршадым. Үйленеміз». «Не?» Эльмира қолындағы кесесін еденге түсіріп алды. «Иә, сен шалыс естімедің. Біз үйленеміз» деп Ахан қимылсыз тұрып қалған келіншекті қолынан ұстап орындыққа отырғызды. Сәлден соң есін жиған Эльмира сықылықтап күле береді. Ол күлкінің артында көзден шықпас көз жасы жасырулы тұр еді. «Ахан, осы сенің миың істей ма? Қалай үйленеміз? Сен не айтып тұрсың өзі?» деп тұтыға сөйлеп маңдайын тіреп отыр.
Кәдімгідей үйленеміз. Гүлмира бәрін білетін сияқты. Мен оған өзім талай рет сөз бастағым келді. Бірақ ол қашқақтай жөнеледі. Өзімнің бауырларыма бәрін түсіндіремін. Олар сені қабылдамаса да, екеуміз бірге көшіп кетеміз. Гүлмираға және балаларыма көмектесіп тұрамын. Барлық дүние мүлкімді Гүлмираға қалдырамын. Сен екеуміз Ресейге көшіп, басқаша өмір бастаймыз, жаңа парақтан бастаймыз деп, қиялына қанат бітірсе, шекарасы асып Ресейге көшіп кетті. Ахан, жерге түсші, не айтып отырсың? Мен қарсымын. Сен өзі кіммен ақылдастың? Эльмира ашуына мінді. Өзі сирек ашуланатын Эльмираның осы жолы тағы да қаһарлана түскенін көріп, Ахан енді қалай қыламыз дегендей сұраулы жүзбен қарады. Елма, ең болмаса некеге тұрып, балалы болайықшы, сенің және менің махаббатымыз аяқсыз қалмауы керек. Мен сені өмірімнен сызып тастай алмаймын. Ақымақсың сен, Ахан, деп Эльмира қарсылық кейіп танытса да, іштей бөпелі болуды ойланып қалды. Осы жерде әңгімеден кейін көп ұзамай ақыры Ахан дегеніне жетіп, Эльмирамен мешітке барып, некесін қиды. Сонда молдаға, біз бірнеше жыл бұрын үйленген жұбайларымыз, балаларымыз бар, тек дін бойынша некеміз қиылмапты. Молдеке, некемізді қиып берсеңіз деп, неке суын ішіп, ерлі зайыптылар атанды. Олардың ойы бойынша, енді өздері Алланың алдында ерлі зайыптылар. Бірнеше айдан соң көп емделіп, Эльмира аяғы ауырлады. Іші беліне жете бастағанда Атырауға көшіп кетті. Өйткені Атырауда Эльмираның ешбір танысы және туысы жоқ еді. Босанбас бұрын сол жақтан киім дүкенін ашып, орналасып алды. Ахан ұшақпен айына 5 рет Атырауға қатынап тұратын. Эльмира айы күні жетіп, қызды болды. Араға 2 апта салып, Гүлмирада шекесі торсықтай егіз ұлдарды дүниеге әкелді. Ахан қай жаққа бөлінерін білмей дал болды. Атырауға ұшуы азайып, көбірек уақытын өзінің отбасымен өткізетінін, 8 бала шағасының арасынан шығуы да мұң болып қалды. Амалы құрыған Эльмира қызы 2 жасқа толғанда туған қаласына қоныс аударуына тура келді. Бұл шешіміне Ахан қатты қуанды. Эльмираның пәтерін жалға беріп қойған еді. Пәтершілерді босатып, жаңадан жөндеу жұмыстарын жөндеп, сүйіктісіп күтіп алды. Эльмира келе сала ауылға жол тартты. Тозығы шыққан қара шаңыраққа келді. Кезінде 7 бауырымен бір-бірімен ойнап өскен ауланың шарбағының алдында тұр. Бір қолында қызы, екінші қолында сөмкесі. Дәл осы шарбақтың алдында Хамитті кездестірген еді. Дәл осы шарбақтан ұзатылып тұрмысқа шыққан еді. Дәл осы шарбақтың алдында Хамиттен айырылған еді. Естеліктер еріксіз есіне оралып, әрі қарай қадам баса алмай, жан-жағын көзімен барлап тұрғаны. Жөтеле шыққан ер адамның даусынан селк еткізіп артына қарады. Сәлеметсіз бе, Эльмира қарындасым? Қал жағдайыңыз қалай? Көріспегелі көп болды деп, ақсаңдай басып, қасына келген Еркін ағай, яки малшы отбасының отағасы еді. Еркін ағай, қош көрдік. Жақсымын, шүкір. Міне жиен қызыңызға нағашыларының ауылын көрсетуге келдім. Өзім де әке-шешемнен қалған 4 түліктің жағдайын бір көріп кетейін деп келген жайым бар. Рұқсат болса ішке кірсек, шай ішіп отырып, әңгімелесейік деп, аяғайына еркелеп назданды. Әрине қалқамау, өз үйіңе кіруге менен рұқсат сұрағаныңа жол болсын. Жүре ғой жарығым, деп Еркін ағай сөмкесін алып үйді меңзеді. Еркін ағай негізі Эльмираның әкесінің тумалас інісі болып шықты. Сондықтан да ол бұл шаңыраққа жат емес еді. Жұбайы Зина апай, орыс ұлтының қызы. Екеуі отасқандарына бірнеше жыл болса да, бала сүймеген жандар. Зина апай әбден қазақтың салтын меңгеріп, қазақы майшылықпен біті қайнасып кеткен жан. Эльмираны көрсе сала, құшақтасып, жағдай сұрасып, әлек, дереу дастарханның үстін жайнатып, қонақжайлылықтың жоғары дәрежесін көрсетті. Астың үстінде Еркін ағай әңгімені бастады. Ал Эльмиражан, қызыңның бауы берік болсын. Өзің бірнеше жыл Атырауда тұрдың. Қалай екен, туған жерге жетпейді, әрине көке жетпейді. Атырауға барып бизнесімді біраз жүйелеуге 2 жылдай уақыт кетті. Бизнес үшін барған едім. Алла мені сол жаққа, міне кішкентай Сезімнің анасы болуға барыпты. Балалар үйінен асырап алдым.
Ұлым болса әкесінің қолында. Мен жалғызсырап қалмас үшін осы бір тәттіні қамқорыма алдым деп жымия айтып отырса да, өз өтірігінен өзі ұялып отыр. Әп бәрекелді, жарайсың қызым. Жетім көрсең жебей жүр деген сауапты іс жасапсың деп, Еркін ағай қарындасының өтірігіне сеніп, арқасынан қағып қуанып отыр. Келгеніңе қуанып отырмын, Эльмираш. Көкең екеуміз төрт түлігіңе аманатпен қарап келеміз. Ара тұра мирас келіп тұрады. Ахан жездеңде барлық қажеттілігімізді әкеліп тұрады. Біз еш нәрсеге мұқтаж емеспіз. Қаладан келетін оптовиктердің сүті сүттей, қатықты әкетіп жатыр. Түскен пайдасының есебін мирас пен Аханға көкең тапсырып отыр деп, Зина жеңге Эльмираның көңілін орнынан түсіндірмекші болып есеп берді. Мен уайымдамаймын ғой, Зина жеңеше, сіздерге сенемін ғой. Менің келген себебім әке-шешеме арнап Құран оқытып, сезімімнің тұсауын кеспекшімін. Ол үшін алдымен мына үйді бастан аяқ жөндеу жұмыстарын жүргізбекшімін. Барлық ағайын туысымды жинап, көкпар тартып бас берсем деймін. Үлкендердің батасын алсам деймін қызыма. Тойдан соң өздеріңіз жаңа үйде қаласыздар деп, ағасы мен жеңгесіне қарап жымиды. Жөнді, дұрыс айтасың қалқам. Біз де қарап отырмай көмектесеміз деп, Еркін ағай қолдай кетті. Шай ішіп болып Эльмира үйді түгел қарап шықты. Әбден тозығы шығып, қабырғалары құлауға айналғанда екен, ностальгияға бой алдырып, әр бөлменің бұрышына барып отырып, терезелерінің алдын сипалап, сағынышын баса алмай жүр. Қалаға қайтқан соң құрылыс бригадасымен сөйлесіп, барлық қажетті жұмыстарға жұмсалатын соманы есептетті. Барлық күш өзіне түсті. Өйткені Ахан бұрынғыдай Эльмираға көп уақыт бөлмейді. Өзінің жанұясының жанынан көп шыға бермейді. Жөндеу жұмыстары дәл уақытында аяқталып, қара шаңырақта ас беретін уақыт жағындады. Бір күн бұрын барлығы тегіс жиналды. Тек Гүлмира жоқ. Ахан да Гүлмира да тұтқаны көтерер емес. Эльмира іші бір нәрсені сезді. Ертесіне келер деген үмітпен бауырлар бір-бірін көріп мәз. Эльмираның һәм асыранды қызының тұсауын кесіп өзара тойлап жатыр. Эльмира болса алаңдаулы. Ертесіне бәрі таңмен таласа тұрып, келінде тіршілікке кіріп, ер азаматтар көкпардың қамына кірісті. Ауыл жастарын жинап, бәйге ойнатып, ол уақытта келінде жағы аулаға дастархан жайып, қонақтарды күтуде. Эльмира қызын көтеріп, ауылдастарымен әңгіме-дүкен құрып отыр еді. Кенет Аханның көлігін көріп қуанып кетті. Артынша Гүлмираның да көлігі тоқтап, ішінен бала шағаларымен түсіп жатты. Эльмира аяғын тез-тез басып, әпкесіне жүгіріп келді. Құшақ жая жүгіріп шыққан сіңілісімен Гүлмира салқын амандасты. Эльмираны осыны байқаса да, байқамаған сыңай танытты. Қызыңның қадамы құтты болсын. 2 жыл жасырған шыншайымыңды көрейік қанеки. Машаллах, тәп-тәттісін қарашы өзінің. Туғанына емес асырағанына тартады деп мына қыз аумаған өзің ғой деп, миығынан күле Эльмираны көзінің қиығын салып, сөзін жалғастырды. Сен байығалы бізді ұмыттың ғой, дегенмен баланың жазығы жоқ. Қызымды көрейін деп, бір жағы ата-анамыздың аруағы үшін келдім. Көрші Гүлмира, ненің ұмытқаны? Әрдайым жүрегімдесің ғой, тек өзің білесің ғой. Дидар әкесіне кеткелі, мен сәл өзімді жоғалтып алдым. Содан болар бәлкім. Деп сасқалақтап тұрғанда көршілер шарбақ алдындағы әпкелі сіңіліні дауыстап шақырып жатты. Кейін сөйлесеміз, жүр ішке кірейік. Балам тастап кетті деп, өзіңді жертва қылмаш только, Эля, баладан несіне көресің деп жүре сөйледі. Эльмира қарсы жауап бермеді. Іші сезді. Гүлмира бәрін білетінін сезді. Сол күйі әпкелі сіңілердің бір-бірімен тіпте көдері түйіспеді. Жиын ойдағыдай өтті. Барлығы өз ретімен болды. Ағайын туыста тарқаған соң, бауырлар қалып өзімен отырып, шай ішектен кейін орындарына жайғасып, қалың ұйқыға кетті. Тек Эльмираның көзі ілінер емес, таңғы 4-тің шамасында қораның аяқ жағына барып, өзімен өзі егіліп, жылады. Осыдан бірнеше жыл бұрын дәл осындай көрініс болған еді. Ол кездегі өксігі дәл бұлай ащы болмап еді. Өмір жолына Эльмира көз салды. Ойын шұңғырлаған биік белестерін таразылап, орындалған армандарын және сол арманға жету үшін жоғалтқан қымбаттыларын ойлады. Екі иығына ие бола алмай, селкілдеп тұрып, көз жасын көлдетіп басын шайқай берді. Артынан еріп келген Аханды да байқамапты.
сүйіктісін сабырға шақырғысы келіп, ахан келгенін білдіріп белгі берді. Жалт қараған Эльмира: ахан, кет деймін саған, кет, көзіме көрінбеші, кетші. Егерде сен осыдан бірнеше жыл бұрын дәл осы жерде мені жұбатпағанда, менің өмірім басқаша болар ма еді, кім білсін. Осы жолы көмегіңді ұсынбашы, сенің көмегіңнің пайдасынан кесірі көп. ахан, кетші деп еңірей берді. ахан бір ауыз қайтармастан кетіп қалды. Осымен әңгіменің соңы.